Қарағандыда шахматтан Қарағанды облысы әкімінің бірінші ашық кубогы басталды. 4 қыркүйекке дейін жалғасатын турнир ерлер және әйелдер арасында өтуде. Шараны Қазақстан шахмат федерациясы мен Қарағанды облысының әкімдігі ұйымдастырған. Турнирге Қазақстан, Армения, Ресей, Үндістан, Швеция, Украина, Польша, Монголия, Испанияның ең мықты шеберлері қатысып жатыр. Жарыстың жеңімпаздары мен жүлдегерлері ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Турнирдің ең жас қатысушысы 7 жаста. Сайыстың жалпы жүлде қоры 6 миллион теңге. Айтулы жарыс кеншілер аймағында шахматты дамытуға оң серпін береді, дейді әлем біріншілігінің жүлдегері Зейнеп Сұлтанбек. Осы турнирге қатысып отқаныма өте қуаныштымын. Себебі бұл бізге өте көп тәжірибе әкеледі. Әлемнің 8 елінен, алыс жағынан, жақын жағынан келіп тұр. Өте маңызды жаттығу ойындардың бірі болып есептелінеді. Себебі бұл жерде біз өзіміздің осы уақытқа дейін қараған, дайындаған дебюттарымызды шығарып, көрсетіп, тексеріп көреміз.